Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Әдеттегідей алдымен аңдатпаға назар салайық. Қарағанды облысы аймақтық өнім өндіру көлемі бойынша республикада 4-ші орынға шықты. Алайда еліміздің ең үлкен облысы үшін бұл көрсеткіш аз екендігін айтқан облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев аудан әкімдерінің орынбасарларына ескерту жасады. Но когда смотришь цифру в два раза, 400 тысяч долларов. 400 тысяч долларов для строительной отрасли – это один проект. Мектеппен қоштасудың құны қанша? Ұстаздарға сыйлық жасау міндетті ме? Жиһаз дайындау цехі ма, әлде оқушылар шеберханасы ма? Қала тұрғындары нөмірі 101-ші лицей ғимаратында жасырын жиһаз дайындайтын цех жұмыс жасайтындығын айтып, арыз түсірді. Арнамыздың түсірілім тобы білім ордасына барып, бәрін өз көзімен көріп қайтты. Сюда привезли просто так. Это стулья сюда просто так привезли. А там работаете? Кто там работает? Там никто не работает. Там просто принесли для обделки. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Қарағанды облысы аймақтық өнім өндіру көлемі бойынша 4-ші орынға шыққан. Тұтастай алғанда аймақтың өткен жылғы көрсеткіші 3,5%-ді, немесе 3,2 триллион теңгені құраған. Соңғы 4 айдың қорытындысы бойынша өңірде 556 миллиард теңгенің өнімі шығарылып, 2015 жылғы көрсеткіш көлемінен 37,7%-ға асып кеткен. Сондай-ақ жергілікті бюджет қорына 36 миллиард теңге түскен. Бұл туралы облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаевтың төрағалығымен өткен жиында белгілі болды. Жиында облыстық басқарма басшылары, статистика департаментінің жетекшісі, сондай-ақ қала мен аудан әкімдері онлайн режимде қатысты. Экономика және қаржы басқармасының басшысы Ольга Чернявская соңғы 4 айдың қорытындысы туралы есеп берді. Өндірістік өнім бойынша ел аумағындағы аймақтың үлес салмағы 10,2%-ді құрайды. Бұл республика бойынша 5-ші орын. Важным фактором экономического роста является еңбек өнімділігін арттыру экономикалық өсімнің негізгі фактор болып табылады. Талдау қорытындылары көрсеткенде жыл басынан бері машина құрылысы саласы 1,6 есе, химиялық өндіріс саласы 23%-ға, металлургиялық өндіріс 35%-ға артқан. Жыл басынан бері аймағымыздағы тауар экспортынан 1 миллион долларға жуық қаржы келіп түскен. Керісінше құрылыс саласы бойынша жұмыс көлемі 8,3%-ға дейін төмендеген. Сәйкесінше кірістері азайып, шығыстары көбейген. Алайда жауапты сала басшыларының өкілдері бұл туралы жұмған ауыздарын ашқан жоқ. Бар болғаны құрылыс материалдарын экспорттау 2 есеге өсті деп мәлімдеп отыр. Ал бұл қаржы 400 мың долларды ғана құрайды. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев шенеуніктер өнім көлемін ұлғайтып көрсеткенді жақсы көреді деді. Говорите, в два раза вырос. Сіз сыртқы саудаға түсетін құрылыс материалдар көлемі 2 есе артты деп отырсыз. Бұл айтуға жақсы көрсеткіш. Бізде құрылыс компанияларда жақсы жұмыс істеп жатыр дейсіздер. Бірақ берген мәліметтеріңізге қарағанда 400 мың доллар қаржы деп көрсетіпсіздер. Құрылыс саласы үшін бұл бар болғаны бір ғана жоба. Ескерту жасаймын. Өз есептеріңізде көз бояушылық, мәліметтеріңізді көрсетпеңіздер. Бұл барлықтарыңызға да қатысты, әкімдерге де, сала басшыларына да. Асылбек Дүйсебаев отырысқа қатысқан сала басшылары мен аудан және қала әкімдеріне алдағы уақытта да сандардың аудармаларын емес, оның нақты көлемін көрсетуін ескертті. Ол экспорт құрылымын есепке алмай, шикізат өндіру, сондай-ақ ұсыну динамикасы бойынша шикізаттық емес секторға сараптама жасауды тапсырды. Аймақ басшысының бірінші орынбасары қаржы және экономика басқармасы басшысына 5 айдың қорытындысы бойынша экономикалық өсуді қамтамасыз етуде жоспарды орындауда соңғы орынға шыққан 2 өңір әкімінің орынбасарларын жазалау туралы ұсыныс енгізуді тапсырды. Меруерт Балкеева, Арман Артаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін Қарағанды қаласындағы мектеп оқушылары ағымдағы жылдың соңғы қоңырауын соқты. Оқушылар достық үйі алаңында жиналып, сапқа тұру шеру ұйымдастырылды. Оған түлектер мен бірінші сынып оқушылары қатысты. Алдағы уақытта мектеп бітірушілерді қатал емтихан мен қоштасу кеші күтіп тұр. Толығырақ тілші бейнематериалында. Соңғы қоңыраудың арқасында бүкіл қаламыздағы түлектердің басы қосылды. Бозбалалар сымбатты костюмдерін киіп шықса, қыздардың мектеп формасы мен ақ бантиктер көздің жауын алады. Әркім өзінің қылығымен тартымды көрінеді. Бірі балалық шақтың жетегінде жүрсе, бірі ересек өмірге ныққадан басқандай.
Ақжүніс Абилаева 92-ші гимназияның түлегі. Биологиядан өткен республикалық олимпиададан екінші орын алған. Ақжүніс алтын ұясын қимай қоштаспақ. Сынақ тесттерден жоғары балл алып жүрген ол болашақта дәрігер болуды армандайды. Мектеп түлегі өздерінің бар еркелігін көтеріп, білім берген ұстаздарына алғысы шексіз екенін айтады. Осылай бізді дайындап жатқанына, шаршамай, шалдықпай бізге көмектесіп жатқандарына мұғалімдеріме алғыс айтамын. Жас түлектерді қала әкімі Нұрлан Әубәкіров құттықтап, ОБТ-дан сүрінбей өтулеріне тілек тіледі. Сонымен қатар әкім бүгінгі жастардың жоғары білім алып, келешекте кеншілер шаһарын гүлдендіретініне сенім білдірді. Талантты жастар, олар біздің жарқын болашағымыз, қаламыздың ертеңгі өркендеуі тек сіздерге байланысты. Сіздердің жақсы білім алып, елімізге, қаламызға үлкен еңбек сіңіретіндеріңізге сенемін. Бірінші сынып оқушылары мен ұстаздары түлектерге ақ жол тіледі. Сондай-ақ 2016 жылдың үздік оқушыларын да құттықтады. Ұлттық нышандарды құрметтеуге, отанға адал қызмет етуге, елбасының саясатын қолдауға ант етеміз. Барлық түлектер үшін бұл күн айтулы мереке. Алда оларды қиын сынақ күтіп тұр. ОБТ-ның алғашқы кезеңі маусымның үшінде басталады. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тақырыпты жалғастырайық. Мектеппен қоштасудың құны қанша? Қарағандыда соңғы қоңырау мен мектеппен қоштасу кешін өткізуге оқушы басына орта есеппен 110 мың теңге кетеді екен. Ал қыз бала үшін бұл шығын тіптен көлемді. Барлық ата-ана балаларының өмірінде бір-ақ рет орын алатын қуанышты кешті ерекше әрі ұмытылмас етіп өткізуге тырысады. Алайда той жасауға біреудің жағдайы жетіп тұрса, ал енді кейбірінің қалталары көтермейді. Камила Смагулова мектеп бітіру кешіне көйлек таңдау үшін кезекті рет сауда үйлерін аралауға шықты. Әзірге талғамына сай көйлек кездеспегендігін айтады. Қыздар арасында киімге байланысты бәсекелестіктің болатыны белгілі. Сол себепті Камила өзге сыныптастарынан ерекшеленетіндей соңғы үлгідегі көйлек таңдамақшы. Баға мәселесіне келгенде бас ауыртып жатқан жоқ. Бұл ата-анамның маған деген сыйлығы болады, дейді ол. Ол отбасылық құпия болып қала берсін. Оның барлығы ата-анамның маған деген сыйлығы. Мектеп бітіру маусымы жақындағанда сатушылардың да табысы еселене түсетіні жасырын емес. Бүгінде салтанатты кештерге киетін көйлектердің ең арзаны 20 мыңнан басталып 120 мыңға дейін барады. Дегенмен қымбат көйлектерге сұраныстың азаймағандығын сатушылардың өздері мойындап отыр. Сезон выпускных платьев. Кешкі көйлектер жақсы сатылып жатыр. Биыл күлгін түс сәнде аудандар мен Қарағанды маңындағы шағын қалалардан келіп сатып алып жатыр. Тіпті Астанадан да сатып алушылар келеді. Көйлектен бөлек бойжеткеннің шаш үлгісі мен бояуына орта есеппен 10 мың теңге кетеді. Мейрамхана үшін 6500-7 мың теңге, кортедж 2 мың теңге, асаба мен шоу бағдарлама 5 мың теңге, оператор мен фотограф 4 мың теңге, мектеп пен ұстаздарға сыйлыққа 2 мың теңге. Ұсақ тек заттарды қосқанда бір бала үшін орта есеппен 110-130 мың теңге кетеді. Камиланың анасы Гүлдан Абдрахманова болса, қызының күнде мектеп бітіре бермейтіндігін айтып, бұл шығынды орынды деп отыр. Тұңғыштары болғандықтан болар, отбасылық бюджетке бұл шығын қатты әсер ете қоймаған секілді. Дегенмен мұндай шығынды барлық атана бірдей көтере алмайды. Бибігүл Бекмағанбетова екі баласы мектеп бітірген тәжірибелі атана. Алғашқы баласының қоштасу кешін аста төк той қылып өткізген ол, екінші балама қарапайым кеш өткіздім, дейді. Себебі қалта көтермеген. Көп балалы отбасылар үшін қиынға соғатындығын айтқан атана мектеп бітіру кешін ұлан асыр той жасап өткізуге қарсы. Көп балалы отбасыларға өте қиын. 150 мың, 130 мың оны әр ата-ананың қалтасы көтер алмайды. Мектеп әкімшілігі болса, мектеппен қоштасу кештерін қалай өткізу және оны қайда өткізуді ата-аналар ақылдасып шешетіндігін айтады. Кімге сыйлық сыйлайтындары да өз еріктерінде. Ешкім міндеттемейді. Ең бастысы, үлкен өмірге қадам басқан мектеп бітірушілер ата-аналарының сенімін ақтап жатса болғаны, дейді ұстаздар. Ақнұр Расулқызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аздаған жарнамалық үзіліске кезек берейік, арнамыздан алыстамаңыздар. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума.
Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымызды жалғастырамыз. Қаламыздағы нөмірі 101-ші лицей ғимаратында жасырын жиһаз дайындау цехы жұмыс жасайды. Дәл осындай арызбен арнамызға жоғарғы сынып оқушыларының ата-аналары хабарласты. Сөздерінше, цех қызметкерлері дайын өнімдерді қала тұрғындарына сатып жатқан көрінеді. Ақпараттың анық қанығына жету үшін арнамыздың тілшілері сатушылармен байланысқа шықты. Сегодня 6 стульев можно заказать? Каких? А стулья вы какие захотите, ну, которые вы видели, можем сделать. Может быть, с готового что-то и там есть, может понравится, я вам скидку сделаю. Сатушымен сөйлесу барысында білім ордасының ғимаратында жиһаз дайындалады деген күдік еселене түсті. Серік деп өзін таныстырған азамат бізге 44 мың теңгеге үстел, арқасы бар орындықтарды 7800 теңгеден дайындап беретіндігін айтты. Тапсырыс берсеңіз болғаны, қалаған түстегі матамен қаптап, бірнеше күнде дайын болады. Көзімізді жеткізу үшін нөмір 101-ші лицейдің шеберханасына бас сұқтық. Қос шеберханада қызу жұмыс. Белгісіз біреулер ағаш өңдеп, кезекті тапсырысты орындап жатыр. Қатар-қатар қаланған мына орындықтарды мектеп оқушылары жасап шықты дегенге сенгісіз. Бұл өнімдерге кім тапсырыс берді деген сұрағымызға жауап беруден бас тартқан жұмыскерлер асығыс шеберхананың есігін құлыптап, іздерін суытты. Ал телефон арқылы бізден тапсырыс қабылдаған Серік есімді мына азамат болса, орындықтар бұл жерге жай әкелінгендігін айтып, цехта оқушылардан басқа ешкім жұмыс істемейтіндігіне сендіргісі келді. Это сюда привезли просто так. Это стулья сюда просто так привезли. А там работаете? Кто там работает? Там никто не работает. Там просто принесли для обделки. Зачем вы так делаете? Я не пойму. Я с вами так по-человечески разговаривал. Это краску, школу. Сколько вы здесь работаете? 20 лет. Вы там не знаете, да? Что ли? 18 лет, 15. Вы учитель? Нет. Я инженер по коммуникациям. Шеберхананың жұмысы заңды болса, құжаттарыңызды мен жұмыс орнын аралатып көрсетіңіз деген өтінішімізге құлақ аспаған азамат ғимараттың электр қуатын өшіріп тастап, дәлізді жарықсыз қалдырды. Включите нам свет. Да пойдемте, пройдемте. Пожалуйста, включите нам свет. Маш, если нет света, будем так снимать. Білім ордасында бір жылдан астам директор жоқ көрінеді. Оның қызметін атқарушы Кенжетай Елеусізова болса, аталмыш лицей мамандандырылған болғандықтан барлық ағаш өнімдерін мектеп оқушылары дайындағандықтарын айтты. Ол балалар жасамайды. Айтып ол мастерские, где үлкен кісілер, естественно, сол балалардың көмегі. Балалардың көмегі енді анандай, допустим, комитетте баққанда бірдемесін, бұлай некеді, бірдемесін дайындып, анандай көмекші ретінде олар болады, өйткені олар сондай мамандық алады. Енді ол нелерді бұл не мастерские айдалаға жіберіп жатқан жоқ, өйткені бізде бірінші қабатта президент залын ашқанбыз. Сонда скамейкелер тұр. Жоқ, енді сатылады, сатылады сол затыны. Жоқ, сатылады, өйткені ол сатылып, оның ақшасы сол осы мектептің өркендеуіне келеді, өйткені спецшот бар. Қайткен күнде де істің ақ қарасын прокуратура мамандары анықтайтын болады. Ертең аталмыш білім ордасына тексер жүргіземіз деген құзырлы орган өкілдері содан кейін ғана барып мәлімдеме жасайтындықтарын айтты. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Владимир Крючков 4 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Бұқар Жырау ауданында өтіп жатқан атышулы сот процесі аяқталуға жақын. Сот ісінің фигуранттары Көкпекті селолық округінің бұрынғы әкімі Бақытжан Смайылов, төтенше жағдайлар бөлімінің басшысы Ришат Жантықұлов және кәсіпкер Владимир Крючков. Олардың үстінен өз ісіне салғырттық танытып, немқұрайлы қарады деген айыппен қылмыстық іс қозғалған болатын. Тақырыпты тілшіміз тарқатсын. Обвиняет Крючкова. Он неоднократно писал письма в Акимат об аварийном состоянии и принимал меры предотвратить катастрофу. С
сот залына жиналған Көкпекті ауылының тұрғындары бизнесмен Владимир Крючковты қолдады. Айтуларынша оған қоятын ешқандай да айыптары жоқ екен. Себебі бөгеттің бұзылуына агрофирма Шаңырақ су қоймасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жауапты болған. Жүргізілген тергеу жұмыстары о бастан ақ мемлекеттік бақылаушы органдар жіберген кемшіліктермен бұл жағдайдан судан құрғақ шығуды көздеген бөгет қожайынының кінәсін мойнына ілуден басталды дейді көпшілік. Владимир Крючковқа қазір екі бап бойынша айып тағылып отыр. Поэтому господину Крючкову... Крючков мырзаға біздің Көкпекті ауылының тұрғындарын ешқайсы да кінә тақпайды. Апатты жағдай орын алған кезде ол көмек қолын созудан аянбады. Бәріне де көмектесті. Ешкімге жоқ деген емес. Прокурордың айтуынша, Владимир Крючковтың кінәсі толықтай дәлелденген. Мемлекеттік айыптаушы 4 жылға бас бостандығынан айыру жазасын сұрап отыр. Сондай-ақ тергеуші сот төрағасынан Бақытжан Смайлов пен Ринат Жандықұловты да кінәлі деп тануын сұрады. Алайда кәсіпкердің қорғаушысы мемлекеттік айыптаушының бұл шешімімен келісер емес. Хамида Айтқалиева өз қорғаушысының бөгеттің қауіпті жағдайда тұрғанын айтып, мемлекеттік органдарға 60 рет ресми ескерту жасаған. Алайда құзырлы мекемелер олардың ешбіріне назар аудармаған дейді. Бөгеттің өз иесі болған, алайда неге олар иесі жоқ кезде деп көрсетіп отыр? Меншік иесі бөгет бұзылғаннан кейін жоқ деп шығарылды. Алайда дәл сол кезде заңды болсын, заңсыз болсын бөгеттің меншік иесі болған және ол тіркелген. Қорғаушы тарап айыпталушыға қатысты қылмыстық істің тоқталғанын қалайды. Айтуынша, Крючков апат орын алған су қойманы жалғалушы Табиғат 21 серіктестігінің құрылтайшысы болған. Сондықтан тасқынға тікелей қатысы жоқ. Осылай деген қорғаушы апатқа бірден бір жауапты су қойманың нақты иелері жазадан жалтарды деген ойда. Және 650 миллион теңге шығынды өтеуге тиіс емес дейді. Сондай-ақ құрылыс бөлімі де үй құрылысына қажетті бюджеттен бөлінген 500 миллион теңгені қайтарып алу үшін сотқа арыз берген. Әзірге сот процесі жалғасуда. Меруерт Балкеева, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде, ана мен бала денсаулығын қадағалауда облыстық перинатальдық орталықтың рөлі үлкен. Аталмыш орталық денсаулық сақтау саласындағы заманауи техникалармен қажетті құрал жабдықтармен қамтамасыз етілген. Ендігі кезекте ақ халаттылардың кәсіби біліктіліктерін арттыру мәселесі тұр. Осы мақсатта денсаулық сақтау саласының үздік мамандарының қатысуымен шеберлік сабақтары өтіп тұрады. Ирина Пак соңғы 7 жылдан бері акушер-гинекология саласының тәуелсіз эксперті. Қарағанды мемлекеттік медицина университетінің акушер-гинекология кафедрасының меңгерушісі болып мансабын бастаған қызметкер еңбек жолын Пришахтинск қаласының перзентханасында жалғастырады. Қазіргі таңда облыстық перинаталдық орталық директорының ішкі аудит жөніндегі орынбасары қызметін атқарып келеді. Медицина саласына келуіме анамның ықпалы жоғары болды, дейді білікті маман. Выбрала свою специальность тяжелую. Қиындығы мол мамандықты таңдауым кездей соқтық емес. Анам кезінде акушер-гинеколог болды. Ол осы орталықта бас дәрігер қызметін атқаратын. Мекеме ол уақытта облыстық перзентхана еді. Зор еңбекті талап ететін салаға анамның жолын қуып келдім. Маман кейде емделушілер құқықтарының заңсыз бұзылуы, ақ халаттылардың сапасыз медициналық көмек көрсетуі сынды жағдайлар орын алып жатқандығын айтады. Облыстық перинаталдық орталық медициналық хаттамалар мен арнайы ұсыныстар арқылы аталмыш жағдайды жақсарту жолында жұмыс істеп келеді. Заманауи перинаталдық технологияларды пайдаланып, медициналық көмек көрсетудегі ақаулардың алдын алу үшін бірқатар іс-шаралар өткізудеміз. Техниканың күрделенуі медицинаға да айтарлықтай әсер етті. Осы тұрғыдан тренинг пен семинарлардың ауқымдылығында шетелдік тәжірибенің орны ерекше. Медицина ғылымдарының кандидаты доцент Ирина Пак Мәскеу, Ленинград, Киев қалаларында білімін жетілдірген. Бүгінде жиған терген тәжірибесімен облысымыздың дәрігерлерімен бөлісіп келеді. Сымбат Санатқызы, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық мектеп оқушылары электр мамандығының қыр-сырымен танысты. Қарағанды жарық мекемесінің қызметкерлері нөмірі 27-ші мектептің бірінші сынып оқушыларына электр құрылғыларының қандай жағдайда қауіп тудыратыны жайында сабақ өткізді. Сонымен қатар оқушылар мекеменің шеберханасына саяхат жасап, арнайы құрылғылармен бірнеше тәжірибелер жасады. Сабақ соңында балдырғандарға сыйлықтар мен тәттілер таратылды. Қарағанды жарық мекемесінің мамандары өткізген электр қауіпсіздігін сақтау сабағына балғындар белсене қатысты. Олар күнделікті сабақты оқуға жалқаулық танытса да, бір-бірімен жарысып, сұрақ қойып, жауап беруден қалыс қалған жоқ. Оқушылар шара аясында өздерінің үйдегі электр құралдарын қалай пайдаланатындарына дейін айтып берді.
Этот шнур поврежден, и внутри тогда к нему вообще нельзя подходить, чтобы и выдернуть через розетку, чтобы дом не загорелся. Тимур Қашқынбай бірінші сынып оқушысы. Мектеп табалдырығын аттағанына да көп болған жоқ. Тимур сұрақтарға жауап беріп қоймай, тоқ құралдарын қалай пайдалануға болатын жөнінде жеке пікірін де білдірді. Оның айтуынша балалар электр құрылғыларымен ойнап, ата-ананың рұқсатынсыз жақындауға да болмайды. Что электричество опасно? Электр құралдары адам өміріне қауіпті. Компьютерді басқа да заттарды тоққа қосқанда абай болған дұрыс. Мен де ешқандай электр құралдарына жоламаймын, тек шайнекті ғана қоямын. София Алексеевнаның мектепте оқығанына бір жыл толған жоқ. Ал София бізге тоқ құралдарын қалай қолдануға болатынын түсіндірді. Мен тоқ сымдарына тиісуге болмайтынын түсіндім. Оларды су қолдарымен ұстауға болмайды екен. Мен енді үйде жаңа айтқандарды орындаймын. Оқушыларға ұстаздың орнына сабақты Қараған жарық мекемесінің техникалық қауіпсіздік сақтау бойынша маманы Константин Осипов жүргізді. Константин бұл жолы мұғалімнің рөлін шебер атқарып шықты. Онда балаларға үйдегі электрлік тұрмыстық бұйымдардың пайдалану жолдары мен тоқ құралдарының қандай жағдайда келеңсіздіктер тудыратынын нақты дәлелдермен көрсетті. Үлкендердің көмегінсіз тоқ құрылғылар зиян болатынын да ескертті. Маманның пікірінше, кішкентай қателіктің өзі үлкен зардаптарға ұрындыруы мүмкін. Осындай себептерден аталмыш мекеме жылына екі рет мектеп оқушыларымен кезекті сабақ ұйымдастырады. Наглядно показали, чем опасен электричество. Мұнда балаларға электр тоғының қандай қауіпсіздігін сақтауға болатынын түсіндіруге тырыстық. Себебі балалар каникул кезінде түрлі жағдайларға орнып жатады. Біз сондай келеңсіздіктердің алдын алуды қарастырып жатырмыз. Сабақ балалардың көңілінен шықты. Ұлдар мен қыз балалар да каска киіп, өздерін электр маманы ретінде сезінді. Тоқта жоғары кернеу деген жазуы бар белгілерді ұстап, фотоға түсті. Это опасно или нет? Опасно! Опасно, молодцы! Сабақтың соңында оқушыларға дәмі тіл үйірген балмұздақ пен сурет салынған бояйтын қағаздар таратылды. Ол суреттердің бәрі электр қауіпсіздігін сақтау шараларына арналған. Қараған жарық мекемесі өткізген сабақты балалар көпке дейін ұмытпауы тиіс. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалығына ойыссақ, әлемге аты танымал әйгілі UFC тұжырымдамасында жеңіліс көрмеген Рашид Магомедов қаламызға келді. 8 бұрышты шаршалаңда 4 кездесу өткізген спортшы барлығын жеңіспен аяқтаған. Аралас жекпе-жектен спорт шебері қарағандылық жастарға шеберлік сабағын өткізді. Жеңіл салмақта сайысқа түсетін ресейлік елімізге екінші мәрте келіп отыр. Рашид Магомедов қарағандылық жастарға аралас жекпе-жектің айла тәсілдерін үйрету үшін шеберлік сабағын өткізді. Оған Абадан, Вайнах, Бүркіт, Батыр спорт клубтарынан 90-ға жуық спортшы қатысты. Рашид өзінің жарыстарда жеңіс сыйлаған, жиі қолданып жүрген әдіс тәсілдерін көрсетті. Соның бірі бразилиялық Жилберт Бернспен кездескенде қолданған ауырту әдісі. Бүгін мен жаңаша ештеңе көрсетпеймін. Өзімдегі бар тәжірибемен бөлісуге тырысамын. Ешқандай жаттанды әдістерді көрсетіп қажеті жоқ. Білгеніңді боз күлемде ұтымды пайдалана білу керек. Нұрлан Айтымұлы Абадан спорт клубының жетекшісі, бүгінгі шеберлік сынымын ұйымдастырушы. Алдағы уақытта Алтынбек Баженов, Расул Мирзоев, Марат Гафуров сынды кәсіпқой спортшыларды қаламызға шақырып, олармен де кездесу өткізу ойымызда бар дегенді айтады. Бүгінгі күн біз Рашидті осында шақыртқанымыз біздің жаңағы жасөспірімдер осындай тәжірибелі, шеберлі, биіктен көрінетін азаматтарды көрсе, олар оған қарап талпынып, жаңағыдай рухы көтеріліп, бұдан да бір жақсы жаттығу жасауға тырмысады деп ойлаймын. Шеберлік сынымының ең кішкентай қатысушысы Сапарғали Сабиров 15 жаста. Жас болса да жеткен жетістіктер аз емес. Аралас жекпе-жектен биылғы республикалық турнирдің бірінші орын иегері. Жас спортшы кездесуде қолмен, аяқпен ұрудың жаңаша тәсілдерін үйрендім дейді. Осы спортқа қатысып жүргенімге бір жарым жыл болды. Спорт ұнайды өзіме. Осы спортқа 13 жасында қатысамын. Рашид Магомедов соңғы жарыстардың бірінде жарақат алған. Спортшы алдағы жекпе-жегін қыркүйек айына жоспарлап отыр. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаппасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында Қарағанды облысында із-түссіз жоғалған Владислав Шеллерді іздестіру жұмыстары жалғасуда. Естеріңізге сала кетейік, ол өткен жылдың 29 желтоқсанында әжесіне барамын деп үйден шығып кетіп қайтып оралмаған. Жоғалған баланы іздеу жұмыстарын полицейлер мен еріктілер жалғастыруда. Бүгінгі күнге дейін Теміртау қаласының жан жағы, үйлердің ұралары мен шатырлары, бос жатқан ғимараттар тексерілді.
Алайда 9 жастағы баланың қайда екені әлі белгісіз. Ол үстіне сұр күрте мен қара шалбар киген. Ал басында жасыл түсті жазуы бар қара бас киім мен қолында сөмкесі болған. Арнамызға келіп түскен ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 420649 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жаңалықтармен жүздесейік. Аман сау болыңыздар.